Жүрсің желсізге, кім пар келер жеріңе? Салысып бай мен бекті мақтанғаны, айтысқан екі ақынға өткеніңе. Шеке, сізбен мен атыспаймын, жеңіліп бірін бірі жеңгеніне. Ел қамын, ердің қамын ойлайтұғын, бұл сөзім үлгі болсын зерделеген. Күшейген қарға құзғын түгел ұшар, алыстан тоят қызыл көргенінде. Жер жұтқан Қарынбайды кім құптайды, малының азабымен өлгеніне? Жүргенде өлең қуып, көңіл суып, өмірдің озып кетті өрмегі де. Сүйеке, бұл өмірде кім қалмақшы? Бір күні шырт етеді шөлмегі де. Шынында ұлықпанша бір жасадым өзіңдей әз ағаны көргеніме. Азырақ әзіл болды, көңіл ашар. Бақтыбай Жолбарысұлы. Қалай келер мынаған шыдап деймін. Жүрген шығар қасқырлар жылап деймін. Қолқа қылып ойшеке сұрадыңыз, төбетіңді берейін сынап деймін. Бере қоймас қораңнан лақ деймін. Төбетімді өзіме сынады деп. Сіз мені айыптама бірақ деймін. Ит адамның қорғаушы досы болар, кетті маған төбетің ұнап деймін. Мұныңның аты шығар бөрі басар, бөрі баспай кезіксе нені басар? Тезек бөрі мен Бақтыбай Жолбарысұлының айтысы. Хан Тезек, хан Абылай сұлтаным-ай, қақ жарған саныс топты сырт танымай. Сөзге сөз келгеннен соң айта салдым. Аллажар, өлемін деп қорқамын-ай. Тақсыр-ау, көзің көріп мақтамаймын, күн мен ай, жалғыз өзің шолпаным-ай. Кісі екен ашуланшақ өр мінезің секілді жынды бота көрді көзім. Аллажар, көзің көріп мақтамаймын. Бәйтерек сая сілкен жалғыз өзің. Қарғадай қалың қазақ нөкер мекен, хан Тезек, бұл сөзің де бекер ме екен? Мен болдым сөйлер сөзге шақпан жорға. Дәулет жоқ сөзден өзге біздің қолда. Ақынды кей кездерде жасытады, бірі деп қайыршының Қожа молда. Жүрсем де ортасында төре бидің, көз жұмып қарағам жоқ оң мен солға. Жарлының сөзін жоғын жоқтап, сөзін сөйлеп, түсем деп ойлағам жоқ темір торға. Күшігіңнің атын Мойнақ дедің, атын дұрыс қоймапсың ойлап дедім. Жіп тағып мойнына сүйреп жүрсің, өлтіресің мұныңды ойнап дедім. Қасқыр ұстар мынауың сырттан екен, алдап алып ауылға жатқан екен. Жай бір иттің орнына таза алған соң, жаулы байды момындай ұтқан екен. Ит баласын Мойнақ деп атай салар, мен білсем, мұның аты Құтан екен. Қыз адам пайғамбар топырақтан жаралған, дін мұсылман халайық сол ғазизден таралған. Ұрлық пенен қарлықтан, өтірік ғайбат зорлықтан, бойыңды тартып тек жүрсең, көрмессің деген залалды. Ісі деген пейіштің жазғы соққан самалды, тарығы деген тамығы, қысы суық амалды. Жырлаймыз.